ассалаумағалейкум эфирде астананың мәдени рухани тіршілігін әңгімеге арқау ететін астана онлайн бағдарламасы бүгінгі хабарымыз хроника қоры құжат қоймасы туралы болмақ студия мейманы қазақстан республикасы ұлттық мұрағатының директоры марат әбсәметов келіп отыр қош келдіңіз. алдымен өзіңіз басқарып отырған мекеменің тыныс тіршілігі туралы сюжетіміз бар сол сюжетті көріп алып әңгімемізді ары жаға қарай астана қаласының сол жағалауындағы мына бір ерекше ғимаратта қазақтың қанша жылғы тарихы сақтаулы қазақстан республикасының ұлттық мұрағатында 1991 жылдан бастап бүгінгі күнге дейінгі еліміздің қоғамдық саяси экономикалық және мәдени өмірін сипаттайтын барлық деректер жиналған қазіргі таңда ұлттық мұрағат қорындағы құжаттардың саны 205 жүз мыңнан асады олардың арасында тәуелсіз қазақстанның тарихындағы ең бір маңызды мұрағаттық құжаттар да бар мұрағат қорының бірінші сөресінде нөмірі бірінші құжат 1993 мың тоғыз жылы қабылданған қазақстан республикасының тұңғыш конституциясы сақталады бүгінде ұлттық мұрағат қызметіне ақпараттық коммуникациялық технологиялар енгізілуде енді мұрағаттық құжаттардың электронды нұсқасына еш қиындықсыз қол жеткізуге болады бұл келушілер негізінен ғалымдар мен тарихшылар зерттеушілер болып табылатын мұрағаттағы деректерді насихаттаудың тиімді жолы ең бірінші біз алынған құжатты электрондық түрге қалыпқа келтіруіміз керек ол үшін бірінші біз алынған құжатты сканерден өткіземіз және сканерден өткізгеннен кейін оны өңдеу саласы болады екіншісі ол өңдеу саласынан өткеннен кейін біз оны электрондық базаға өзіміздің жаңағы аттрибуттарын жаңа документтің құжаттың аты жөнін бәрін жазып енгіземіз мұрағатта құжаттық көрмелер де өткізіліп тұрады бұл да ел тарихындағы маңызды тарихи оқиғаларды кеңінен насихаттаудың бір жолы қазақстан республикасының ұлттық мұрағатында сақтаулы құнды құжаттарды келушілер дүйсенбі мен жұма аралығында көре алады марат оралбайұлы жалпы астана туралы айтатын болсақ астананың тарихымен бірге ұлттық мұрағаттың да тарихы бірге келе жатыр жалпы осы ұлттық мұрағаттың тыныс тоқталып өтсек мен сізге айтайын ұлттық мұрағаттың өзі жаңадан ашылған мекеме осы асына көшкелі елбасымыздың ең бірінші мынау объекттердің бірі осы ұлттық мұрағат еді себебі жаңа қала жаңа мемлекет тарихымыз жазылу керек сондықтан осы мұрағатымыздың ашылуына елбасымыздың тікелей қатысы бар нұрсұлтан әбішұлы назарбаевқа енді қазіргі мынау ә, бәйтеректің қасында тұр бұл мұрағат біраз Үғы. осы тәуелсіздіктен бастап 91 бірінші жылдан бастап бүкіл құжаттар жиналып жатыр біраз қызық материалдар бар мынау жаңағы сенат парламент дейміз осы астанадан жүріп жатқан құр, құрылыс ә, осы мемлекетіміз құрылғаны жөнінде жаңа ата заңымыз бізде бар сақтаулы ә, мен айтайын дегенім тағы да үлкен бір бағдарлама болды елбасымыздың ол мәдени мұра деген Mm -hmm. сол мәдени мұра бағдарламасымен біз шетелден мынау италия германия франция қытай ираннан талай араб елдерінен талай жақсы құжаттар әкелдік сонда мынау сұлтан бейбарс әл mm фарабиге -hmm. байланысты mm -hmm. материалдар біздің мына жаңағы қытай императорлары осы оспан императорлары кешегі мынау қайып ханмен абылай ханмен жазған хаттары mm -hmm. әдемі бір құжаттар сол біздің қорымызда сақтаулы тұр әлде біз жинаудамыз қазір біздің мынау мұрағатшыларымыз шетел архивтерінде мен өткен жылы сол францияда болдым испанияда болдым талай құжаттар әкелдік міне биыл грек жеріне барайын деп жатырмыз оның арасында шетелге барып жүріп біз өз тарихымызды зерт, зерттеп жүрміз жақын арада біздің ұлттық мұрағатымыздың экспедиция болып түркістан жаққа бардық ғы. сайрамға саурам жаңағы баба түкті шашты әзіздің басына бардық себебі олардың да да құжаттары бізге керек себебі қалада ә, жалпы қала мынау азаматтары шетелден ә, келеді біздің өзіміздің ғалымдарымыз бар оқушыларымыз бар Ө, осы мұрағатқа енді келушілер өте көп мына архив қоры қай кезеңдерді қамтиды қай кезеңдерден бері қарай деп нақты айтса нақты, нақты нақты айтсақ бізде ә, мынау он төртінші ғасырдың несі он төртінші ғасыр он қа, төртінші он бесінші Ө, сол 19 ғасырға дейін осы құжаттар бар мәдени мұрамен келгендер ал езі нақты 91 бірінші жылдан бастап осы жаңа біздің кезең басталды ғой сол бүкіл құжаттар бізде сақтаулы біз жаңадан құрылғанымен біз бұрын ә, несі құжаттар бар и қазіргі құжаттар бар мәселен осы осы астанаға небір мекемелер бар бүкіл құжаттар бізде сақтаулы тұр сондықтан біз тек қана сақтап қоймай біз оларды саралаймыз сараптаймыз ә, бізде сараптау комиссиясы бар оны өткіземіз мәселене мынау ә, әртүрлі сақталу сапасы дейсіз ғой иә ол? сапасы олар өткізеді қайсысын өткізуге болады қайсысын ә, сақтау мерзімі қанша жыл дегендей деген. сондықтан ол жағынан да біз жақсы бір қарастырамыз дұрыс екен енді ә, айтып отсақ, ә, бізде қазір басқа ел аралық байланыстарымыз бар мәселен қазір, қазір ресеймен жасап жатқанымыз мұрағатшылармен мынау подольск деген үлкен архив бар иә ол осы қанша архив енді ашық дегенімізбен талай дүниелер жағып қойған мәскеу жағында иә мәскеу жағында сол екі мың жыл жетінші жылдан бастап олар ашылды мәселен бізде мынау мәскеуді кім қорғады деген біз енді былай талай кітаптар шықты ғой енді сондықтан біз енді жиырма сегізінші панфиловшыларды айтамыз ол жерде жиырма сегізде жүз адам қайтыс болған екен тура mm сол -hmm. қайтыс болған адамның ішінде былай қарап отырсақ он алтыншы ноябрь күні қырық бірінші жылы анау атақты политрук клачков дейді ғой иә yeah. соның қасында біздің малик қабдуллин тұрған кәдімгідей ол да политрук болған mm -hmm. оған енді өлді деп қағаз да жазған өліп қалды деп сонда біздің жаңа жерде ә, тірі шығып осы құжаттар алып келінді ма осы бар бізде біз қолымызда мен ол жетпіс жылдыққа байланысты бір кітабымда mm -hmm. соған жатыр сол құжаттарға байланысты сол жерде жаңағы мәлік ағамыз сол жерде өзі шығып қашып жатқан енді дам жаралы бар солар басын құрап жетпіс сексен адам содан кейін өтіп бара жатып өздері жаралы тамақ ішпеген соңғы бір қараса бір немістердің бір тұрған жерін көреді жаңағы жай жай бад орманның ортасында тұр дейді жаңағы иә yeah. содан анау қасындағылар айтады біз өтіп кетейік аман есен кетейік бұлардан ал бұларда іштері тоқ ә, жаңағы моншасы бар несі бар штабы бар жағдайлар жағдайлар жақсы тамағы бар жаңағы иә yeah. содан жаңа жерде кімге есіне yes, түсіп кетеді кенесары наурызбай мәлік ғабдуллинға сонда баяғыда наурызбай батыр орыс отарушылардан кетіп бара жатып осылай жаралы болып соларды тап соны көреді сонда айтады азғантай күшіміз бар шабуыл жасайық бұларға өлсек те өл, өлтіріп кетейік оларды деп сонда мәлік жаңағы батырды солар шабуыл жасайды кәдімгідей бүкіл бір генералын полковнигін бәрін басып алады бұлар кәдімгідей содан кейін өздері дұрыстап киімдерін жаңағы әскер қаруларын алып қаруларын алып кәдімгідей панфиловқа келеді жаңағы соны докладывать етеді жаңағы біз аман есен сонда анау жазыпты посмертно осындай ә, ә, жуков ә, жаңағы майлик ғабдуллинді клачковты енді бас қасында тұрған волоканск мына жерде шоссе соның бойында екеуі тұрған Но дубагаекова ширяева деген арасы ә, 500 метр к тұрғаны клочковтан батырлық бір көрсетті бір екі айдан кейін қайттан батыр батыр ата батыр болды батыр атаған бәрібір алды ғой ал алды алды амыз сол жерде біздің қазақ азаматтар көп болды қазақ әскерлері ол mm -hmm. ә, москва шайқасында ақмоланың өзінде екі стрелковый дивизия болған сол жерде mm -hmm. ол да енді бауыржан момышұлы ағамыз енді болды бірақ жалпы мына сон... аңа жа, ұлыотан соғы туралы айтып қалдыңыз mm -hmm. кітап шығайын деп жатыр деп yeah, отырсыз ол... ғой иә и жетпіс жылдықа ә yeah, yeah. әнімін дегенше қазір енді жарты жыл өте шығады uh -huh. алдымыздағы жылы ұлы отан соғысының жеңісіне жетпіс жыл толайын деп отыр енді бұдан yeah, yeah, yeah. да басқа ұлы отан соғысына байланысты тағы да басқа да құжаттар бар шығар бар бар сізге айтайын бір қызығы осы біз астана астана болып мынау бурабай деген курорт бар қасымызда иә yeah. сол жерде соғыс кезінде сталин бір жүзден астам академиктер мүйізіқарағайдай академиктер жіберген hmm. академия наук ссср осы жерде болған анау вернадский деген академик атақты гамалея hmm. мандельштам деген орлов деген атақты мынау вернадскийдің насферасын осы жерде жазды атақты біздің мынау жаңағы космос атом мәселелері осы жерде жасалды мын біраз академия солар сол кітапта соларда қамтылады солардың біраз мұрағаттарын да таптық ғажап емес пе мен баяғыда өткен жылы парижде сол вернадскийдің осы астана осыған байланысты ә, штаб квартира юескде баяндама да жасадым Таң қалды, қалай сонда вернадскийдің айтқаны мынау қазақ халқы болашағы бар халық деп кеткен сөз жазып кеткен білгед білген екен ғой аа сатпаевпен кешегі бұл ерте заманда әлихан бөкейхановты біледі екен кадетсі партияда болған қазақтың ахмет байтұрсыновпен біраз қазақтың мынау интеллигент олар бұл жерге тек қана келіп осы жерде ғана тұрып өздерінің жұмысын ғана істемей жергілікті жердің тарихын бәрін зерте мәс оров деген александр серьевич орлов деген қазақ батырлары деген үлкен монография жазды кешегі mm -hmm. небір қазақтың анау едіге батыр жаңа енді өзіңіз сонат... Пари, парижге барып келдім париж туралы айтып қалдыңыз да mm -hmm. ал жалпы біздің мына енді еліміздің имиджі дейміз халықаралық масштабтың шаруаларға араласуына бастасақ егер осы uh -huh. еліміздің кезінде әміре қашабаев париждің экспосында ән айтқанын білесіз сол бар ма тарихта жалпы? ол бар ол біз өкенмен анау Анес мане деген бас директоры осы ә, ненің париждің mm -hmm. соны арнайы шақырумен бардық сол кісі көрсетті біраз құжаттар бар тұнып тұр қазақтың құжаттары сол эспо да жиырма жылы болған әміре қашубаев кәдімгідей сол біздің көрмені көрсетті қазақтың сол үшін күміс медалін алған владимир маяковский ә, ресейдің көрмесін көрсе ода да күміс медальін ашқан эйфелева анау мұнараның бойында жеті қазақтың киіз тұр қазақтың үлкен үйлері тұр ол үйлерді кезінде совнарком ә, жиырма төртінші жы ы сәкен проектісімен жасалған Hmm. Ө, жіберілген жиырма төртінші аяғында голощекин сәкенді да алып тастады ғой Соны yeah, соның yeah. өзінде анау жасаған проект сәкен сол жерде өтіп кеткен сонда әміре қалшабаев кәдімгіей жырлап тұр соны сол үшін күміс медаль алады енді дауысы ерекше болғандықтан ол анау бүкіл париждің ең қолама әншілері бұны қонаққа шақырады шан зализей hmm. деген ескі театр бар сол uh -huh. театрда ән шырқайды міне hmm. қазақтан тұңғыш операға сол жырлаған сол кісі соны мен ойлаймын сондай көріністерді көрсету керек енді hmm. парижде ана француздың чемпионы болған ә, қажымұқан атамыздың да несі кинохроникасы бар күресіп hmm. жатыр бәрін сындырып сол жақта бәрі hmm. сол жақта біз сол ә, жерде жүр міне сондай нәрселер енді лім осы ұлттық мұрағатта осының бәрі қамтылды ма ә, о, бізде енді біразы бар біразы енді біз қашан олар жеткізеді олар анан келеді соны алып келемін деді барлығын біразын біз біразы алып келдік расын айтайық біз енді тек қана парижге барғанда мұстафа шоқайдың біраз құжаттарын келген еді бірақ біз одан да көп құжаттар қазақтың тарихына қазақтың жаңағы археологиясына байланысты мәселен мынау түркістанның өзінде қожа ахмет ресеу жөнінде қанша зерттеулер баржерде қанша дүниелер бар жазылған біз сон, білмейтін біз білмейтін сондықтан мен оны жерде таң қалдым мына испанияның өзінде испанияда мадридте болды бір мадридте мына тарихи үм. үлкен бір мұражайы бар үм. ескі мұражай болғанда анау ә, жаңағы ә, қорым анау патшалардың солардың үлкен бір несі бар мынау жоғары жақ қарасаң үлкен бір сурет салынған соны еділ батыр шолып келе жатыр жаңа осы біздің балқаш бойынан ба бәйтүр европаға дейін малақай киген сонымен суретке түсіріп алайын деп түсірткізеді соны сондай ғажап емес ол ба? да біздің мұрағатымыз o, ғой сондықтан мен ойлаймын мынау қазір мына эспа бізге келе жатыр оны әдемілеу керек бірақ mm -hmm. сол жерде көрсету керек мына жерде бозоқ деген бір ескі қаламыз бар оныыншы yeah. ғасырда mm -hmm. оны тарихын реконструкциясын жасап көтеру керек дегендей деген, қаланы дұрыстау керек мына ә, мынау қысылып қалған қалабыз деп ойлаймын mm -hmm. көшелер кішкене ашу керек оны былай mm -hmm. like... арқада арқада жер жетеді ғой иә мынау абылай хан кенесары бекер қырылған жоқ қой қабанбай батырлар дегендей дұрыс айтасыз исатай мақ жалпы мына райымбек батырлар дегендей терең тарихымыздан сыр шертетін сіршетет, мұрағаттағы тағы қандай фактілер насихатталмай жатыр деп ойлайсыз біз биыл да біраз көрмелер өткіздік енді ә, кейбір енді өтті ғой саясатқа мәселен тынның елу жылдығы мәселен иә онда да енді біреуге ұнайды біреуге ұнамайды бірақ онда да құжаттарын біз көрсеттік материалдарын көрсеттік енді біздің үлкен жаңағы ә, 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 бір көрмеміз енді қазір ә, бір ә, экспедициямыз ә, ә, жүріп жатыр әлия апамызға маншүк маметоваға ба, ол батыр қыздарымызға ол көрсету керек бірақ көп айтылмай жатқан мәселе мен айтайын енді үхі. бізде көп білеміз дейміз бірақ бізде білмейміз әлі көп нәрсені көп нәрсе жабық ә, бізде мәселен қазір мынау генпрокуратура дейміз ғой миллиондаған құжат сол жерде жатыр ол қандай құжаттар жиырмасыншы жылдағы аштық қырылып қалған жиырмасыншы жылы үлкен үйін... аштық болған камписке жиырма сегізінші жылы жиырма сегізінші жылыотыз екі отыз үш аштық ашаршылық ашаршылық мынау отыз жетінші прессия біз тек қана анау біреу ә, бір жерден астыртын біреу суырып алған бір құжатты мирзаянға байланысты соған көрсетіп қазір көшелерін ә, алып жатыр мәселен қанша халықты қырғанын көрдік ондай құжаттар көп бізде ондайдан біз қорықпауымыз керек Қазір, ғой болып, ғой болып, біз қой біз оны жайлап айтамыз біз анау үлкен анау отырған кісілерге айтамыз сіздер жайлап бізге бере беріңіз оны баяғыда ә, осы елбасы келгеі -кел -кел салыбіз ол айтқан мынау анау ресей бар ғой ресей басқа мемлекеттер ашып тастаған архивтерін тек қана қазекендер жауып отырмыз неден қорқып отқан оның аттар кім сталин берия соны ашу керек болды сонда біздің халықтың трагедиясы сол жерде ашылады біздің анау енді осынықл ана жақта жатыр дейміз сәкен ана жақта жатыр ол yeah. жерде бар кім қайда жатқанын л жее жаз тұр бейіттеріне дейін көрсетілген енді бұның ашылмауына не себеп сонда себеп о себеп она... бар ма жалпы себеп болғанда ол заң шығару керек шығар мүмкін заңда шығарылған мүмкін парламентке оны айту керек шығар парламентке де айту керек тапсырма берілген мемлекет басынан мен ойлаймын ол адамдардың аздығына ма мәселен бізде ә, сол үшін ә, біраз біздеде ә, дайынбыз біздің мұрағатшылар бірақ оны допуск дейді біз ол да бар соы құпия бір бөлім ашылу керек дейді оны да аштық біз мәселені енді бізде біраз сіздерге байланысты шаруаның бәрі шешілді ғой шешілді бізге түсіп жатса бізде біз анау сенат парламент шақырамыз содан құпияны ашуға жұмыс жасаймыз сонда мен он мәселені ол жерде көрдім қандай бір құжаттар жатыр енді бізде енді бізде мынау астананың өзінде жиырма жеті бейіт жатыр мына жат, қасымызда hmm. атылған жойылған қырылған оны енді оның ұрпақтары бар ғой енді осыны ұлттық мұрағатқа осының бәрін енгізіп осы тарихты түгел тірілту керек қой ол біз халқымызға керек біздің анау, ә, бізді анау сол жақтағы әріптестеріміз ә, сол ә, прокуратураға да кнб дағы анау істеп жүрген ә, соларға айтамыз сіздерге енді бізге тапсырыңдар оны содан бізге со бір жаңашыр болу керек қой себебі енді ол өзі оны асықпай істеу керек мен білетін шалдар өліп жатыр кетіп қалады қазір жастар ынтасы ондай жоқ сияқты деп ойлаймын біз мына тоқсаныншы жылдағы сексенінші жылдар қандай ынта болды бізде қазір бәрі шетел ағылшын француз тілге сонымен болып жатыр да а ә өз тарихымызды қалай мәселен сізді архивтен мұрағаттан жеті атасына дейді бізде шежіре жазады ғой м кейде таңғаламын бір шежіре қарап Ө, бір шал ақсақал айтқан екен соны жазады бізде мұрақатты барлығы бар. Hmm. кім кімнен туған қалай болған барлығы оны содан сонымен салыстырып жазу керек салыстырып мұрағатпен салыстырып отыруе бір hmm. ақсақал айтты деп ол болмайды hmm. ол ақсақалдар ол кезінде шежірені кезінде мынау мұхтар әуезовтер баяғыда әлкей мар hmm. одан да бұрын ә, мынау ахмет байтұрсыновтар ә, жиырма ә, мәселе қойған ә, мыржақ дулатов ашық хат жазған Ө, сол мұрағатқа біраз шежіре жиналған ол бар бізде содан кейін он ә, тоғызыншы ғасырда ол шежірені сізге айтайын орыстың отарушылары әдейі жинаған қазақты қалай қай жағынан білу үшін оларды да жинаған өзі үшін тарихын білу үшін, үшінирөіеата кім кімге туыс мәселен е ру атаға келеді ол руға анау руға барады ма қарсы е бармайды екен бауыр ғой туыс өйткені нағашы жағынан келеді екен ғой иә солай нағашы барлығы жетіжажрсондықтан солар жиналған содан кейін бір кибиточный подат деген н әлі шарға түседі анау сайлау болады ол кезде он тоғызыншы бізде бір мың сегіз жүз төрт жиырма төртінші жылдан бастап бүкілқазекендер бәрлі түскен анау қармаққа бірақ жазылған ол бір жағынан да біз үшін зерттеуге жақсы солар сол жерде мұрағаттан зерттесін қазір осының бәрі сіздің қолыңызда Ба, бар бар ол бізде бар алматыбар орталық мұрағатта бар мұрағаттарда біраз сақталғандар бар қазір енді біздің ұлттық мұрағатқа негізінен келушілер кімдер сұрау шалушылар бар ма жалпы бар сұраушылар сұраушылар көп болғанда енді республиканың жан жақтан келеді жалпы адамдар келеді м н зерттеген шетелерденг көп келеді мына германиядан көп келеді мына италиядан келгендер бар өткенде чехиядан келді өткенде мынау франциядан келді ә, содан мынау ә, біз біраз ұлттар болды ғой анау жер аударылған мынау шешен инғштар болды оларды бір зерттейді ғы. солар өздерін тауып жатыр И, олар қиналса біз көмектесеміз біздің мұрағатта болмаса біз білеміз қай мұрағатта бар екенін біз айтамыз мынандай мынандай бар мына енді қазір осы мұрағатты мына электрондық түрде тарату жалпы ол іске асып жатыр ма іске асып жатыр енді бізде өзіміз сайтымыз бар сол мұрағатқа кіріп шығу мәселесі қалай еркін кіріп шыға аламын ба мен барсам мысалы енді оған еркінде оған өтініш жазасыз кәдімгідей мына сізге кәдімгідей бір билет береді не береді тіркейді кәдімгідей базаға кіргізеді сұрақтарыңыз да сол сондай мәселе өзіңіз айтып қалдыңыз осы енді мәскеудің жанындағы мына подольск жайында жалпы сол подольскідегі біздің енді ә, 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 әр қазақтың үйінен ә, бір адам соғысқа қатысты ғой жоқ дегенде кейбіреуден екіден үштен олар қайтып келген де жоқ мысалы сол ә, соғысқа қатысқан адамдардың сол жерде қандай ә, ә, орден медальдарды алғанының бәрі сол жерде тұр деп бар естіп жатырмызоның шет жағасында көріп жатырмыз жалпы соны біздің елімізге сол қазақстанға байланысты дүниелерін көшіріп әкелуге біраз әкеліп жатырмыз біраз әкеліп көшіріп беріп жатыр енді бірақ кейбір жиырма екі мың жетінші жылға дейін көп нәрселер бермеуші еді мәселе үлкен бір құжат болса бір екі жүз бет иә үш төрт бетін беретін бастапқы бет анау өз таңдап қазір біраз бетін береді олар біраз бетін ал біз толық қашан ала аламыз оны алуға мүмкіндік бар ма болады енді бізде енді қазір ресей мен қазақстан беларусь елдері енді жақын байланыстамыз ғой біз енді бұрыннан да байланыстамыз ғой бұрыннан да қазірде де ға. олар бізге әйтеуір ә, бізге жақсы нелер көңілдері олар бізге бермейді деп айтуға болмайды беріп жатыр оны алуға болады жалпы қазақстанның кез келген тұрғыны осы сіздің мұрағатыңызға апарып өзі туралы жинаған дүниелер олсы апарып өткізуге болады? ма болады қабылдайсыздар ма қабылдаймыз біз арнайы қор ашамыз қадым, жасаймыз рахмет сізге құрметті көрермендер осымен бүгінгі хабарымыз аяқталды бүгін бізде қонақта болған қазақстан республикасы ұлттық мұрағатының директоры марат абсаметов болды естеріңізге сала кетейін бағдарламамызды бмтв нүкте кзе сайтынан да көре аласыздар келесі хабарымызда жүздескенше сау саламат болыңыздар